Әлемдегі мұхиттар мен теңіз суларының арнасынан асу адамзатқа үлкен қауіп. Біркен ұлттар ұйымы осылай деп дабыл қақты. Халықаралық ұйым осы мәселені тағы да талқылады. Ғалымдардың бұлай алаңдауына не себеп? Мұхит сулары көтерілсе, климатқа қандай әсері бар? Тілшімізден білейік. Жаһандық жылынудан жер шарымызға төнген қатер уақыт өткен сайын күшейіп келеді. Әлемдегі мұхит сулары арнасынан асып, көптеген елдің жер бетінен жоғалып кету қаупі бар. Себебі мұздықтардың еруі жиіледі. Дерекке сүйенсек, 1900 жылдан бері мұхиттардың деңгейі 15-25 сантиметрге көтеріліпті. Ғалымдар, егер жер бетіндегі ауа температурасы 2100 жылға таман 2 градус қартса, су деңгейі жарты метрге дейін биіктейді. Мұхит суларының көтерілуінен Бангладеш, Қытай, Үндістан, Нидерланд сияқты елдерге үлкен қауіп бар. Каир, Бангкок, Джакарта, Мумбай, Шанхай, Лондон, Копенгаген, Нью-Йорк сынды қалаларды су басуы мүмкін. Жалпы бұдан әлемде 900 миллион адам зардап шегуі ықтимал. Еуропада мұхиттардың көтерілуінен ең алдымен солтүстік теңіз жағасындағы Нидерланд, Бельгия, Ұлыбритания елдері зардап шекпек. Балтық теңізі мен Дунай өзенінің сағасы және Венеция шығанағы да су астында қалуы мүмкін. Жалпы мұхит пен теңіз суларының ұлғаюынан кәрі құрлықта 13 миллион тұрғын баспанасынан айырылады деген болжам бар. Францияның Атлант мұхиты жағалауындағы тұрғындар бұл мәселемен жақсы таныс. Мысалы, өткен ғасырдың 60-шы жылдары бой көтерген Сулак-Сюрмер қаласының шетіндегі үйлерді қазір су басқан. Жергілікті билік өңірдегі 50 мыңнан аса үйге қауіп төніп тұрғанын айтады. Қазір бұл шаһардан Францияның өзге жағалауларындағы мекендердің жағдайын аңғаруға болады. Өткен ғасырдың ортасында көп адам қоныстанған аудан су астына кетіп барады. Ал батыс Антарктидада ақыр заман мұздығы деген атпен танымал Туэйтс мұздығының еруі жылдамдаған. Ғалымдар аумағы Флорида штатымен бірдей мұздық жібісе, әлемдегі мұхит суы жарты метрге көтеріледі деп ескертуде. Туэйтс мұздығы қазір Антарктидадан ақырында бөлініп, мұхитқа қарай жылжып барады. Бұл осы құрлықта тез еріп бара жатқан аумақтың бірі. Әсіресе онда соңғы 30 жылда жарық шақтар көбейген. Бұл зерттеулеріне сүйенсек, мұхит деңгейінің көтерілуінен Орталық Азия елдерде көп зардап шегуі мүмкін. Дауыл мен жауын шашын артып, су тасқыны жиілемек. Ал мұхиттар жарты метрде арнасынан асса, құрлықтағы жерасты сулары биіктеп, үйлер мен ғимараттардың қирау қаупі күшейеді дейді мамандар.